Сәлем, достар! Бүгін мен Майнкрафттың ішінде бір блокта өмір сүремін. Егер қазір мына жерге порталға кірсек біз, сол тогда біз анау бір жерге, бір блокта оказаться етеміз. Бір, екі, үш. Все, біз бір блокта енді пайда болдық. Ой, маған шошқа! Менде шошқа пайда болған. Блин, шошқа құлап кетті. Мен аны байқамай былай қалап құлаттым. Келесі жануарларды мен точно құлатпаймын. Байқасам, байқап құлатпаймын мен оларды. Қазір мына жерге былай істейік. Платформаны, чтобы, если что, жануарлар егер бізге пайда болса, бізде, ну, құламасын деп. Мына жерге, ей, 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 блин, а, вот он. Қазір мынау мына жерге қояйық. Маған қазір кішкене біріншіден палка істеу керек, содан кейін ағаштан жасалынған кирканы істеу керек. Енді біз тасты добыть ете аламыз. Эй, давай, давай, былай добыть етейік. О, қараңдар, мына жерде маған бір сундук выпасть етті. Қазір оны ашайық. Ей, ашуға болмайды. А, былай сындыру керек екен. Маған мынандай заттар пайда болды. Ой, берілді маған. Хорошо. Қазір былай добыть етейік. А, мен қазір өзіме уже мынаны істейін. Қалай айтады, айтады оны? А, мынау. Тастан жасалынған кирканы қазір істейік. Істедік. Және тастан жасалынған мынаны, лопатаны, вот, давай добыть етеміз. О, мына жерде, ай, маған железо выпадать етпеді. О, вот железо. Қазір железо көп жинап алып, мына жерде уже біз сонда алмазды добыть ете аламыз. Қазір, о, қараңдар, тағы бір сундук берілді маған. Ода, ну, ұқсас заттар. Былай, былай добыть етейік. Ары қарай қайда? Ай, опять золото. Менде точно жоқ па железо? Иә, менде тек қана біреу ғана. Блин, ну пока вот менде, ой, алмаз уже мына жерде. Менде вообще железо жоқ мына жерде. Блин, жалко алмазды, зря просто оны былай скопаю, и все. Ну, маған все равно мынау не выпадет маған. Хорошо, алмаз, давай, кет мына жерден. Ай, қашан уже маған үш, тағы екі железо пайда болады менде? Давай, давай, давай. Қайда? Мына жерде былай, былай, былай. О, маған қой пайда болды менде. Ай, ой, жоқ, мынау емес. Давай, қой, мына жерден құлап құлама мына жерден. Вот так, вот так, вот так, вот так. Давай, вот так чуть-чуть, вот так. Қашан уже железо менде пайда болады? Давай, давай, железо қайда? Может быть, мына жерде болады ма железо? Қайда железо менің? Менің железом қайда? Маған вообще шықпай тұр железом. Ой, ана жерде лава. Жарайды, ну давай. Железо қайда? Железо. Ай, тағы да алмаз менде. Не, железоны, иә. Мен ешқандай блок менде жоқ. Железоға, ну, мына жерге кет, алмаз. Давай, вот так. О, маған мынау курица. Қалай атайтын мұны қазақша? Мен ұмытып қалдым оны. Мынау курица. Ну, курица болсын олай. Ей, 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 олар бір-бірінде толкать етіп жатыр. Қойды бір қойды олар столкнуть етті. Ал мынау, если что, жаңа қой. Қазір мына жерде үлкен платформа істейік даже. Үлкен емес мынау. Что, былай істейік ограждение. Чтобы олар құлап кетпесін деп. Маған мешать етпеңдер. Мен сендер үшін бұны жасап жатырмын. Қазір бізге қайда менің верстагым? Иә, мына жерде. Қазір бізге мына печка істейік, мына жерге қояйық. Содан кейін менде аш, вот ағаш және үш железо бар, пока что не переплавленный. Давай, давай. О, мына жерде мынау бар екен. Давай, давай, так, маған мешать етпеңдер. Қой, кет мына жерден. Давай, давай, тағы бір железо. Давай, вот так. Ага, тағы бір железо, ура! Уже маған мынаған жетеді. Қалай атайды, мынаған жетеді, қылышқа, железодан жасалынған қылышқа жетеді. О, қараңдар, мына жерде бір қой пайда болды. Қазір оларға бір ограждение істейік және өзімізге үй жасайық. Олар бір бірінді қылтады екен қазір. Ей, маған мешать етпеңдер, жарайды ма? Қазір где то былай, мынау блок маған мешать етіп тұр. Ей, кел мына жерге. Все, былай где то ограждение жасайық, былай. А, жоқ, былай даже. Все. Ей, мына жерге келме, мына жерге келме, шошқа. Қазір былай жасайық, былай. Ей, мына жерде мына жерге келмеңдер. Ей, сен қазір құлап кетесің ғой. Блин, олар вообще ешкімді понимать етпейді. О, тағы бір железо, тағы бір. О, менде уже көп железо бар. Ой, мынаны пока что қалдырайық мына жерде. Все, қайда менің верстагым? Маған енді болады мынау железодан жасалынған. Мынаны жасадым, и все, менде бірінші алмаз бар. Қайда? Вот он, мына жерде. О, қараңдар, маған мынау су, мынау мына жерде маған су шықты. Ай, былай істейікші. Давай, давай, былай, былай. Біріншіден, мынау кирканы қолданып ұстайық. Давай, давай, былай. Аха. Содан кейін мынаны, мынаны. Ой, мына жерде мынау алмаз. Все, былай да, жақсы бара жатырмыз. Мына жерде өте көп мынау. О, тағы бір железо. Менде өте көп железо енді бар. Ой, жаңбыр басталды, қараңдар. Ей, қазір менде енді көбірек блок бар. Ей, итерме оны, сиыр, итерме оны, сиыр. Қой, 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 қаш мына жерден, қаш, қаш. Давай, мына жерге мынандай ограждение істейік, олар құламау үшін. Мынау глупый, ақымақ жануарлар, мектепте ештеңені оқымады. Қазір сендерге тисемін бұл мынау молния, тогда сендер өлесіңдер. Қазір былай ограждение жасайық. Так, мынадан, жоқ, мынаны, тасты берегать керек, оны біз аз пайдаланамыз. Давай, давай, мына жерде мынау, мынау. Аха, мынау кирканы уже сындырайық. О, менде уже үшінші алмаз, үш алмазым бар. Давай, вот так. А пока что бұл мынау уақытта. О, мына жерде не? Менде мынау шықты, қараңдар. Ой, мына жерде уже гром, мына жерде найзағай. Ой, мына жерге мынаны қояйық пока что бұл мынау мына уақытта. О, менде 21 мынандай ағаш бар екен. Қазір оларды пайдаланып тастайық. Олардан мына жасайық, доскаға айналдырайық оларды біріншіден. Все, енді ары қарай сындыра берейік мынаны. Давай, вот так, вот так. Қашан уже пайда болады? Мына жерге мынау, мына жерге мынау, мынау. Ой, мына жерде өте көп найзағай бар екен. Давай, давай. Уже қашан сынасың сен? Давай, давай, сыншы уже сен. О, мен оны кірдім. Қазір мына жерге уже атпайды ма мына жерге прям? Ой, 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 менің курицаларым, менің бір мынандай, мені даже кішкене маған тиді кішкене найзағай. Ну вот уже, сыншы, сыншы. Блин, мынау кирка қашан сынады? Вот. Прямо сейчас где-то сюда да. Давай, давай, все, наконец-то. Енді мынау кирканы пайдаланайық. Давай, давай. Мә, вот так, вот так. Менде неше? А, уже қазір маған қазір, о, қараңдар, менде уже мынандай жеті железо бар. Қазір біз мынау қайшы істейік және өз овечкаларымызды, қойды, шерстян алайық. Блин, менде мынау жоқ екен. Қазір мен көп мынандай істейік, сандық істейік. Мына жерге где-то қояйық. Давай, ай, кел, кел мына жерге. Фу, давай мына жерге барлық пока что заттарды қояйық. Мен өз заттарымды қойып алдым. Ой, мына жерде тағы мынаны алайық. Қайда ол? Ой, сахарный тростник. Ой, мынаны ана жерге қояйық. Қайда мынау? Қалай? А, иә, мынаны алайық және, ей, все, тағы одан, ой, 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 кешір, кешір, овечка, овечка, кешір, мына жерге залазить етпе. Сен не істеп жатырсың? Давай, кет мына жерден, кет. Фу, мына жерде мынандай ограждение істейік, олар қашпау үшін. Вот, все, менде енді үш шерсть бар. Анау овечка, анау қой маған екі шерсть берді, өйткені мен оны ұрмадым. Ал басқасы, екіншісі мынау, бұл маған тек қана бір ақ шерсть берді, өйткені мен оны байқамай ұрдым. Все, қазір менде краситель бар ма? Жоқ. Қазір мынау, білесіңдер ме, мен қазір мына жерде где-то отдельный мынандай жасаймын, чтобы олар мына жерге бармау үшін. Ай, мына жерге уже шошқа мынау бірден барып жатыр. Мына жерде где-то мына жерде жасайық бұл затты. Мына жерге мынау ағашты отырғызайық. Ой, мына жерде найзағай, мен ана прям кірдім. Ей, мына жерде мен бір мынандай істейін. Мына жерде егер сындырсақ, кішкене экономить етеміз. Ей, ей, анау маған керек емес. Да блин, мына жерге мынау шошқалар көтеріліп жатыр. Мына жерде где-то былай мынаны істейік и все, мына жерге қояйық. Как раз жаңбыр мына жерде жауып тұр, ол оларға мынау береді, су береді оларға. Қазір где-то мына жерде тағы қайда қояйық? Мына жерге қояйық тағы бір мынау ағашты и все. Ей, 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 шошқа, мына жерге құлап кетпе. Қазір оларды размножить етейік где-то. Ай, мына жерде өте көп найзағай. А қазір біз ұйықтап алайық. Все, бірінші күн біз выжили, өмір сүрдік. А, иә, мына жерге қояйық где-то мына жерге. Ей, қараңдар, мына жерде уже, ей, болмайды ма уже? А, все, мына жерге қоймайық. Ей, ей, шошқалар, ал сен мына жерге қалай? А, түсіндім, мына жерден құлап кетпеңдер. Вот. Где-то мына жерде бір мынандай күл істейік, ағаштан жасалынған где-то. Ей, беда, мына жерге емес, мына жерге емес, где-то мына жерде күл, бұл бір күл жасайық. Вот, вот так где-то. Почти жасадық. Вот, мына жерден только мынау блокты убрать етейік. Ай, және мына жерден, ей, қой, мына жерден кет, кет мына жерден. Ей, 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 бұл сендерге емес, бұл сахарный тростникқа. Где-то мына жерде істейік бұны. Ну да, мына жерде где-то істейік. Нет, менде вообще пока что ары қарай блокты добывать етейік. Мен кішкене мына жерде блоктарды добыть еттім және қараңдар, мына жерге сахарный тростникті қойдым уже. Мына жерде маған бір шошқа. Ой, қайда менің шошқаларым? Ей, қайдасыңдар? Ей, блин, олар мына, кажется, құлап кетті. Все, менде енді бір шошқаға аз. О, зато сиыр мына жерде пайда болды. Маған где-то менің сундукта бар ма мынау? Мынау қалай атын? О, мынау бар екен. Маған тағы мынау керек. Мынау семена просто обычный. Мынау да подойдет. Все, эй, эй, овечка! Ай, блин. Мына мынаны қояйық. Да блин, кетші, подожди, кет. Все, наконец-то. Все, енді шыға алмайсың. Все. Маған мынау бір заттар керек. Маған біріншіден мынау оларды размножать керек маған. Ал менде мынау сундук выпадать етпей жатыр. Қайда бұл сундук? Мына жерде қойылатын, мына жерде. Қазір кішкене мынаны сындырайық. Уже наконец-то мынау сундук выпадать етті, пайда болды. Қазір удачаға сезінейік, сезейік. Давай, бір, екі, үш. Не? Ура! Маған даже бидай, мынау пшеница берді. Ей, қазір мынау покормить етейік. А, жоқ, все равно біз оларды размножить ете алмаймыз. Маған тағы бір қой немесе мынау немесе сиыр шығу керек мына жерден. Давай, давай, қазір кішкене тағы мынау блоктарды добыть етейік. О, шошқа! Маған шошқаны немен покормить болады? А, олар алма жейді ме или картоп? Ей, картоп жейсіңдер ме, шошқа? Шошқалар, иә, картоп жейді екен, мен білмедім. Давай, енді қазір уже бізде үш шошқа пайда болады. Қараңдар, мына жерде тағы бір шошқа бар, енді пайда болды. Олар, главное, енді мына жерге шықпасын вообще, түсіндіңдер ме? Қазір и мына жерде тоже былай істейік, мына жерге бармасын деп. Тек қана мен мына жерге барып, ей, мен түсінбесем, мен ана жерде ойлап жатырмын, қалай олар ана жерге барып жатыр. Оказывается, олар мына жерден бір мынандай проходты тауып алады. Кішкентай шошқа қайда? Олар барлықты мынау бір үлкен шошқа, оны лақтыр, мына жерден где-то лақтырды. Қазір мен тағы бір мынандай ресурстарды добыть етейін. Давай, маған бір сиыр или қой шығу керек. Давай, қайда, қайда, қайдасыңдар, қайдасыңдар? Мен оны күтейін, содан кейін жалғастырайын. Достар, наконец-то мен мына жерде өте ұзақ мынаны добывать еттім, мынау блоктарды, и уже маған бір сиыр шықты. Ура, наконец-то! Қазір, давай, келіңдер. Ей, ну давай, сен де же мынаны, бірақ сендер уже бір баланы туыңдар. Давай, қазір менде үш сиыр болады. О, мына жерде уже кішкентай сиыр бар екен. Ой, мына жерге тек қана бармаңдар. Все, бармақшы болмаңдар. Ана жерде менің кішкентай сиырымды үлкен бір сиыр мынандай оны лақтырды, кажется, мен былай ойлаймын. О, қараңдар, менде тағы бір картоптар бар. О, тағы, давай. Ура, олар жеді, наконец-то. Все, менде уже бір мынандай шошқа бар, оған мынаны тағы берейік. Все. Мына мен аяқтаймын. Қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңдар.